Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum rahmatullahi ve berekatuhu. Kadir mende tıngdarman. Sizler men talqılaytın tahribimiz bul jalpı qoğamğa ziyan keltiretin, jalpı qoğamdı quldırataтын qıbulustar, sereketter. Endi qoğamğa negizinen en ziyanlı bolğan mesele ne degen sıraq tuındaydı jalpı. Qoğam üşin ne ziyanlı? Endi bul jerde köp närse aytuğa boladı. Biraq men bir närseni aytar edim. Ütkeni qoğamnın en negizgi kapitalı bul adam. Qoğamnın en negizgi baylığı bul adam. Quday tağala barlıq jaratılıstın işinde adamdı ulu etip құрметтетіп жаратты. Валақат каррамна бани адама дейді. Біз адам баласын қадірлеттік, құрметтеттік дейді. Бүкіл жаратылыстың ішінде. Валақат халақнал инсана фи ахсани тақвим. Адам баласын біз өте көркем бейнеде жараттық дейді. Яғни Алла Тағаланың бір адамға берген өлшемі. Құрмет сәждесі ретінде періштелерге сәжде қылуды бұйырды. Адамға білім берді. Одан кейін жауапкершілік берді. Енді қоғамның ең негізгі байлығы ең негізгі қоғамды алға жылыштатын ең негізгі механизм бұл адам деп алатын болсақ, Алла Тағала адам баласын жер бетіне халифа етіп жіберді, яғни жер бетін көркейт деп жіберді. Сол себепті қоғамға ең үлкен зиян мен айтар едім, бұл адамның өзін дамытпауы. Яғни адамның өзіне берген осы бір жауапкершілік, халифалық жауапкершілігін жүзеге асырмауы. Яғни адамға ең үлкен пайда келтіретін, қоғамға ең үлкен пайда келтіретін бұл адам болса, қоғамға ең үлкен зиян келтіретін де бұл адам. Сол себепті адам қашан өзін дамытады, қоғамға пайдасын келтіреді. Адам қашан өзінің адами болмысынан жырақ кетеді, алыстайды, қоғамға зиян тигізе бастайды. Сол себепті ғалымдарымыз не дейді? Адам баласы өзінің бойындағы ең негізгі Алла Тағала берген капиталдарды дұрыс жолда қолдану керек дейді. Мен соған қысқаша тоқталып өтейін. Мәселен, бірінші, таза фитрат. Күллі мәулудин юладу алал фитра дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Бүкіл сәби тап-таза фитратпен, таза болмыспен дүниеге келеді дейді. Яғни, ақиқатты қабылдауға, жаңағындай күнәдан пәк күйінде, бұзылмаған күйінде Алла Тағаланың жаңа жаратуымен сәби дүниеге келеді. Кейін әлеуметтік ортаға араласа бастаған кезде адам баласы не істейді? Жаңағындай тәрбиелік мектептерден өту арқылы белгілі бір деңгейде өзін дамытады, дамиды, немесе жаңа белгілі бір деңгейде тәрбиесі дұрыс болмаса кері кетеді. Екіншісі, бұл жаңа ақылдың ақиқатты қабылдау бейімділігі дейді. Мінекей, яғни ақылдың функциясы. Былайша айтқан кезде интеллектуалды адамның интеллектуалдық қыры. Бұл өте маңызды, өйткені Құранның Кәрімнің көп деген аяттарында афала яқилун, афала ятадаббарун. Олар ойланбай ма, олар ақылға келмей ме? Улул албаб, ақыл иелері, олар Құранды терең пікір өрбітіп ойланбай ма, мына әлемге қарап пікір өрбітпей ме? Бұл жерде Алла Тағаланың үлкен дәлелдері бар, аяттары бар деген жаңа Құрандар келеді. Яғни Алла Тағала адам баласына осы саған берілген ақыл капиталын дұрыс қолда деп тұрды. Өйткені ақылдың негізгі түбірі жаңағы айқал деген етістіктен шығады да, маздар жаңағыдай түп негізі айқалдан шығады. Яғни айқал деген бұл кәдімгі ауыздық. Мына біз атты ауыздықтаймыз ғой, ауыздықтаған кезде жаңағы ат тым қатты кетіп бара жатса жаңағы ауыздықтап отырамыз, белгілі бір жақты неде тежеп отырамыз. Сол себепті ақылдың бұл негізгі функциясы бұл тежеу дейді де. Адамды нәпсі қалаулары баса бастаған кезде адам баласы ақылға салып рационалды тұрғыдан өзін жаманшылықтан тежеп отырады. Одан кейін үшіншісі, бұл жаңағы уақыт дейді. Адам баласына жаңағы былай қарап отсаңыз, барлық адамға 24 сағат берілген, 365 күн берілген. Барының барлығына бірдей уақыт берілген. Бірақ осыған бір аналитикалық тұрғыдан, анализдік тұрғыдан қарасаңыз, бір адамдар жетістікке жеткен, бір адамдар жетістікке жетпеген деген сияқты әңгіме. Неге? Өйткені бұл жерде сол уақытты дұрыс қолдану, қолданбау мәселесі жатыр. Яғни бір адам, әр адам сол 24 сағат күніне берілген 24 сағатының бір адам оның бір сағатын мәселен Құдайға арнайды, Құдайға деген құлшылыққа арнайды. Бір адам арнамайды. Бір адам өзін дамытуға,
тулғалық дамуына арнайды, бір адам арнамайды. Бір адам өзінің отбасына, басқа адамдарға пайдалы болуға арнайды, бір адам арнамайды. Яғни айырмашылық осы жерде. Сол себепті бұл үлкен капитал дейді уақыт. Сонда дұрыс пайдалану керек адам дейді. Одан кейін, төртіншісі бұл денсаулық. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, "Күллу ниъматани мағбунун фихима касиру минан нас" дейді. Екі нығмет бар, адамдардың көп осы мәселеде алданып қап жатыр дейді. "Ас-сиха уал фарах" дейді. Ол екі нығмет қандай нығмет? Ол екі нығмет жаңағы біріншісі денсаулық дейді. Екіншісі "Ал-фарах" дейді, бос уақыт дейді. Яғни денсаулық деген кезде, өйткені бұл денсаулық адамға көптеген мүмкіндіктердің есігін ашады. Денсаулық адамға көптеген мүмкіндіктер береді. Сол себепті жаңағы ислам философтары, я, Ибн Рушд, Әл-Фараби секілді ғалымдардың еңбектерін қараған кезде, бұл жерде жаңағы бақыт мәселесін бөліп, олар адамдың жа өзін бақыт сезінуіне. Сол бақыт мәселесінің ішінде жаңағы сыртқы бақыт, ішкі бақыт деп бөлсе, адамның ішкі бақытының ішіндегі мәселе осы денсаулықты кіргізгенде, яғни адамның денінің сау болуының өзі адамды белгілі бір деңгейде өзін бақыт сезінуге не істейді дейді, итермелейді дейді. Сол себепті не дейді ғалымдарымыз, осы денсаулыққа адам көңіл бөлу керек дейді. Одан кейін барып жаңағы қазіргі тілмен айтатын болсақ, энергия. Яғни сол уақыттың ішіндегі жаңағы бізге берілген күш қуат, ол жаңағы философтар оны бөледі, қуа ал-ақлия, қуа ан-нафсия деп, ақыл қуаты, нәпсі қуаты деп. Міне осы мәселелердің бәрін адам баласы не істеу керек? Дұрыс жолда қолдану арқылы, негізгі істерге бағыттау арқылы үнемдеп қолдану керек. Бізде қазір проблема не? Бізде проблема біз болмайтын кейбір істерге жаңағы күшімізді сарп етіп аламыз. Содан кейін барып негізгі істерге біздің күш қуатымыз жетпей қалады. Қазіргі тілмен айтсақ, энергиямыз жетпей жатады. Сол себепті ғалымдарымыз не дейді? Бұл мәселеден, бұны қазіргі психологтар да айтады. Негізгі адамның жаңағы бойындағы осы күш қуатын, энергиясын негізгі істерге сарп ету арқылы адам баласы бұл дүниеде жетістіктің жолдарын, басқаларға пайдалы болу жолдарын, Құдайға жағу жолдарын, Құдайдың разылығына жету жолдарын көздеуі тиіс дейді. Одан кейін жаңағы бос уақыт мәселесі де айтылады. Яғни әл-фарах дейді ғой пайғамбарымыз, бос уақыт. Бос уақыт дегеніміз бұл адамның өзінің жеке қалған кезде өзіне арнайтын бос уақыты. Мінекей осы кезде адамда өзінен есеп алу, өзіне есеп беру секілді мәселелер орын алады. Біз кейде кейбің тіршілікпен жүріп, бір руханиятымызға мән беріп, бір сәл кідіріс жасауды ұмытып кетеміз. Ал Абай атамыз не дейді? Абай осыны әдемі айтады. Абай атамыз айтады. Есті кісілердің қатарында болғың келсе дейді. Абай қалай бастайды қараңызшы? Есті кісілердің қатарында болғың келсе, күніне бір мәрте өзіңе есеп бер дейді. Яғни есеп беру қалай жүзеге асады? Өзіңізге уақыт арнайсыз. Өзіңізге бір бос уақыт бөлесіз. Күніне өзіңе есеп бер дейді. Болмаса аптасына, болмаса айына. Сол күнге есеп бергенге дейінгі уақытты қалай өткізіпсің? Ақыретке немесе дүниеге пайдалы болатын іспен өткізіпсің? Болмаса жоқ дейді. Сол себепті Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әл-фарах деп, яғни екі нығмет адамдар көп жағдайда алданып қалады деп жатқаны осы бос уақыт деп айтып тұрғанда ғалымдар не дейді? Тегін емес дейді. Өйткені осы осындай бос уақыттар дейді адамды рухани дамытатын, рухани байытатын және де адамның жаңағы өзіне көңіл бөлуге көмектесетін жаңағы осы уақыттар дейді. Өйткені расымен біз жаңағы күйбең тіршілікпен жүріп кей жағдайда сәл кідіріс жасап өзімізге көңіл бөлуді ұмытып кетеміз. Сол себепті бұл өте маңызды. Одан кейін енді қоғамға бұл жалпы адам баласының өзін кемел, өйткені кемел адам бұл қашанда кемел қоғамның кепілі. Сондықтан адам өзін кемелдендіру арқылы қоғамға пайда келтірсе, қоғамды алға сүйресе, адам өзін дамытпай, күнәға белшесінен батып, Құдайдан алыстап, кері кету арқылы не істейді? Қоғамның деградациясына себеп болады. Сол себепті бұл жерде адам қоғамның ең басты байлығы болса, қоғамды артқа тартатын да демек адам, алға жылжытатын да демек адам. Сол себепті біз әрқайсымыз бірінші кезекте өзімізге көңіл бөлейік. Біз қаншалықты кемелденеміз, біз қаншалықты өзіміздегі потенциалдарды, артықшылықтарды ашамыз, сол кезде біз басқаларға пайдалы бола бастаймыз. Сондықтан осы мәселеге біз не істеуіміз керек? Қатты көңіл бөлуіміз керек. Уа ахир дауана әнилхамдулиллахи раббиль аламин.